Жасапты өзім Айгазда. Маған жаңа келген хабар жұмадан кейін. Ол жерде түгел Ақтаудың кәсіподақтары кетті, өзім Айгаздың кәсіподақтары кетті. Жазып отырмын, жазып, дұрыстап. Сосын кәсіподақтар жиналып барып шешіп ұят болар деп айтқан екен ішінде. Елге, халыққа жана шыққандар. Арттағы жігіттер тыныш отырың, ені шығып кетің. Сосын біздің бірінші кәсіподақтың жігіттері жартысы барайық деген, жартысы бармаймыз деген. Сосын Ақтаудың кәсіподақтары айтыпты, біз сізді вообще танымаймыз, сендер бармасаңыз біз қалай барамыз деген. Сосын Назар деген юрист айтыпты, халыққа уведомление жіберетін болсаң, жұмыстан шығарамыз деп. Полный жұмысты тоқтатамыз депті. Сол себептен контрактниктер естіп отырсын деп айтып отыр тағы да. Үйлеріңе өзім Айгаздан уведомление келсе қабылдамаңдар. Сендерге БЖБ-дан барады уведомление керек болса. Сендер БЖБ-да жұмыс жасайсыңдар. Заңдылығын айтып отырмын сендерге. Контрактник жігіттерге. Жаңағы құлақтар шықты, анері, арогы, даканзасы. Оны да ескеріп отырыңдар. Оларды көріп шошымаңдар. Олар ол бітті. Ертең тарихта қалады, кітапқа шығады, жырда жарияланады. Бәрі де есепке алынып отыр. Екінші кәсіподақтың жігіттері жеткізіп барың ары қарай. Шыға алмай қалған іште отырғандар. Жүрегіңіздің лүпілдеп соғып жүрген өзім Айгаздыңызбен кемпіңізге жеткізің, прокуратураңызға жеткізің осы хабарды. Халыққа жеткізің осы хабарды. Сол себептен біздің ішімізге келіп іркі салмаңдар, тағы да ескертем. Біздің жігіттер өздерімен өздері отыр, күтіп отыр басшылықты. Біз ешкіммен кездеспейміз деп жатқан жоқпыз. Қазмұнайгаздың басшылығы Асқат Қасенов келсін деп отыр. Есқазиевпен де, Жанболатпен де сөйлеспейміз бізде. Жанболат құлақтардың амын шығарып келсін бұратала. Сосын камераға, фейсбукқа кешірім сұраған жарияласын. Сосын барып сөйлесеміз бе, сөйлеспейміз бе, оны тағы артынан айтамыз. Есқазиев те солай. Менің шешемді балағаттаған үшін фейсбукқа, өзім халқына, бүткіл Қазақстанға кешірім сұрап жарияласын әуелі. Сосын барып сөйлесеміз бе, сөйлеспей ме, оны халық шешеді. Іркі салман, тыныш отырыңдар арттағылар. Әріңізге түсінікті ғой? Сол себептен осы жерде тыныш отырамыз. Іркіге ермейміз. Әртүрлі бұлар құйтықырын жандар шығып жатыр. Ар жағында прокурор, комитет, акимат, өзім Айгаздың құлақтары, құлақтарыңызға алтын сырға, байларыңызға айтып барыңдар. Байларыңыз естісін осы әңгімені. Фейсбукқа таратыңдар жігіттер. Пока жиналыс шағып.